теперь мне задают вопрос мұхтар аға қашан біздің елдің бағы ашылады өте қызық сұрақ біз ойлап көрейік арамызда мен комментарийді оқып жатырмын қазақтар бұлай жазып жатыр қазақстан тек қана қазақтар, ә, қазақтарға керек деп сондай комментарий жазып жатыр сонда арасында ә, қазақтар бұлай дейді неге сендер басқа ұлттар неге шықпайсыңдар неге митингке шықпайсыңдар деп неге мына шірік жүйені құлатпаймыз дейді сондай комментарий жазып жатыр енді ойлап көрейік толық елімізді санағанда қазақстанда 20 миллион адам тұрады 20 миллионның арасында 70 пайыз ол тек қана қазақтар 14 миллион енді жарайды 4 миллион санамай ақ қояйық қолынан әрекет жасай алатын қазақтардың саны 10 миллион деп санайық. 10 миллион. Енді 5 жыл болды айтып жүрген, мына жүйені құлатуға көп болғанда 500 мың адам керек. 500 мың, 10 миллион емес. 500, 500 мың. Енді қараңыз, 30 жылдың арасында тек бір рет қазақтар шығып жатыр, шықты. Осы қантырайында, бір рет 30 жылдың арасында. Оның алдында көп болғанда 10 мүн шыққан шығар, 8 мүн, 5 мүн, бүкіл Қазақстанда. 30 жылдың арасында тек қанына бір рет көп болғанда 200 мүн қазақтар шыққан шығар, 200 мүн. Біз бәріміз білеміз, түсіні жатырмыз, жаңап, планды жаздық, көрсеттік. Көп болғанда бұна бейлікті құлатуға 500 адам керек. Сонда біздің қазақтар шырылдап жатыр, ей басқа ұлттар сендер неге шықпайсыңдар деп сондай сұрақ қойып жатыр біз өзіміз қазақтар 10 миллион айтып жатырмыз мына билік біздікі тек қана қазақтар отыр мына жер біздікі қазақтардікі мына қазақстан тек қана қазақтарға керек деп сондай ә, комментарий жазып жатырмыз сонда қалай болды мына қазақстан ә, қазақтарға керек болса сол 500 жүз қазақтар қайда жүр бізде 10 миллион қазақ бар біз басқа ұлтқа жазып жатырмыз айтып жатырмыз сендер неге шықпайсыңдар деп сонда қалай болып жатыр біз мынау аз болған басқа ұлттарға сүйеніп жүрміз ба содан көмек сұрап жүрміз ба 10 миллион қазақ бар сонда 10 миллионның арасында 500 жүз мың қазақтар табылмай жүр ғой маған сонда сұрақ келіп бі жатыр а, біздің бағымыз еліміздің бағы қашан ашылады деп сонда сұрақ келіп жатыр өзіңіз түсініп бі жатырсыз ғой біздің бағымыз біздің қолымызда біздің қолымызда жиырмасыншы қараша айында біз бәріміз бірігіп шықсақ өзгеріс болады Бағымызды қолымызда болады көрдіңіз ба қалай болып жатыр енді қазақтар оны түсінбей жатыр ма жағдайымыз жақсы деп ешкім айта алмайды он миллион қазақ бар он миллион енді мұхтар аблязов қазақша сөйлесең бір айдың арасында мына билікті құлатамыз деп біраз белсендір маған солай жазып жатыр айтып жатыр енді қалай болды біздің қазақтардың ә, не өзі түсінбей жатыр қазақтар біздің жағдайымыз жаман екен тек қана мұхтар қазақша сөйлесе содан кейін он миллионс соған түсінеді жағдайымыз жаман деп солай ма солай болып жатыр ма жоқ олай емес біздің жағдайымыз жаман екенін бәріміз түсініп жатырмыз қазақстан тек қана бізге керек болса оны түсінсек неге қазақтар шықпай жатыр неге басқа ұлттарға ә, біз солай айтып жүрміз бізге көмек керек деп 10 миллион қазақ болып сол басқа ұлттарға сүйеніп жүрміз содан кейін біраз қазақтар айтып жатыр намысымыз қайда сол сұрақтарға қайтадан сізге жіберіп жатырмын намысымыз қайда неге біз бағыт сол іздеп жатырмыз қайда қайда қазақ, қашан қазақтарға ә, бақ деп сондай сұрақ қойып жатырмыз ол түсінікті ғой бәріміз біріксек шіріп шірік биені құлатқанда қолымызда болады бағымызды келеді бақытты келеді бәрі біздің қолымызда болады оны бәріміз түсінеміз бірақ қорқып жүрміз 10 миллион қазақ қорқып жүр намысымыз қайда қазақтар сонымен қысқаша айтқанда жиырмасыншы қараша айында бәріміз бірігіп шықсақ 500 жүз мың қазақ жиналса мына ширк билікті құлатамыз солай болу керек құрметті отандастар